Көкөністердің арзандаған сезонында кешкі асқа керемет идея. Кукуруздан дәл осындай ерекше өте дәмді жаркое тағамын дайындап көріңіз. Оған Викалина Қазақстан дүкенінен алған 6,5 литрлік соңғы үлгідегі асты жабыспай тез пісетін қазанын қолдандым. Қызып тұрған сұйық майға картопымызды екі жағын аунатып қызартып, осылай қуырып алатын боламыз. Енді картоптарды бөлек ыдысқа сүзіп салып аламыз. Майын азайтамыз міндетті түрде. Енді тауық етін салып, екі жағын қызартып қуырамыз. Кішкене пиязымызды салып, тағы қуырып, ірілеп туралған сәбіз, кукурузды саламыз. Аздап су құйып, 8 минуттай бұқтырамыз. Енді одан кейін үстіне дәміне қарай тұз, қара бұрыш, әртүрлі дәмдеуіштер салсаңыздар болады. Жаңағы қуырылған картоптарымызды салып, тағы аздап су құйып, 20 минуттай бұқтырып пісетін боламыз. Тамағымыз жабыспай